мәуліт айы деген осы көкек сәуір ай екен. Сол 11-і ден космонавтика дейді, 12-сін қалай енді? Сол күні бір ерекше бір құбылыс болады деген ғой. Сол күні неге жаңа Гагарин ұшырды? Яғни сол күнде көктің есік ашылатын күн. Көрдің бе? Соңында есептеген ғой соң білім арқылы. Космонавт күні бо, сол мәуліт пайғамбардың туған күні 11 мен 12-сіне байланысты. Енді осындай Құранда ашықтан ашық айтқан, сендерге жаратылыстан бері жаратқан айлардың саны 12 деген. 12 деген. Ал енді қазір мына хижра ол 12-мен жүрмейді. Өйткені 12 болатын болса, оның ішінде 4 аптасы болу керек, 12 ай болу керек, 4 аптасы болу керек. Өзі заңды ғой. Соған жүгіну керек та, ай деген 4 аптадан тұрады. Мінекей. Оны сен қажет етсең де, етпесең де, ай деген 4 аптадан тұрады. Мінекей. Әр жеті жігіттің жеті. Мен қалған себебі мен әкем 11-нен 12-сіне қарағанда қайтыс болды. Міне, сол ол өте бір сондай қасиет күн ғой пайғамбарымыздың ол мына несіменің санымен байланысты ғой. 47 деген, енді 47 дегенді қарасаң, 4-ке 7-ні қоссаң 11 саны шығады. Пайғамбар сол 11 санымен байланысты. Оны өзінде айтып кеткен. Айша анамызға айтқан, мына 11 түрлі еркек болады, соның 11-ші менмін деген. Яғни ана ұрығы мына ұрықтың ұрығы майы білекке жазылатын еркек мен деген. Яғни пайғамбарлық қасиетті меңгергендердің әйелдің білегіне соның өз ұрығы жасалады. Ол ұрықтары осындай бізде кәдімгі мына бақсылықты берген еркектерде кездеседі. Сондай олар бір жағынан қауіпті. Осындай жағдайда енді оны бір сөзден екінші көтеміз. Мына осындай қазір қазақта тегінде бақсылық қасиеті бар, әулиелігі бар. Соның ұрпақтары, осылардың көбісі жаңа әйелдері қалай осылай жүреді. Мына бірақ еркекті мықты мына қуат бар. Осылардың әйелдері мына әртүрлі мына төс ауырлар, жатар ауру, неше түрлі ауырлар құшырап жатыр. Себебі неге? Ана ұрығындағы оны қорта алмайды. Көбісі етек кір тоқтағаннан кейін әйелдердің өмір жасы қысқарады. Яғни әйелдер қорта алмайды. Әйелдер оны қорта алмайды. Еркек жендетке айналып жатыр. Сол сияқты енді әлсіз еркектер бар. Әлсіз еркектер бар. Керінше оның әкесі мықты болған мына әйелінің сонда әйелінде бақсылық болған ана арқылы ауысады ғой. Сондай бақсылығы бар кәдімгі осындай қуатты әйелдер бар. Олар осындай жалаңаш жүріп қалай осылай жүріп оның жатырында қаралықтар бар. Үстіне сол уды жинап жатыр. Жаңа абай атамыздың су сұрасаң у береді деген, яғни күйеулеріне у беріп жатыр. Оны Құранда ашықтан естіген, ей Мұхаммед пайғамбар, мүшкірік әйелдер екі аяғы мен қолының арасынан жала жаппайтын болса, яғни у бермейтін болса, онда сен қабылда өзіңе деген. Мұсылман болады деп. Қазір осындай мүшкірік әйелдер көп, олар еркектердің мәңгіт қылып жатыр. Еркектердің бәрі ол тамақ арқылы, осындай төсек арқылы ана удалғаннан кейін олардың бәрі жетесі жабылып қалады. Яғни әйелдің ықпалында басқаруында тұрады да мәңгіт. Сен қанша мықтымын, кереметтім дегенмен де жеме жем келген кезде сол әйелдің айтқанын істеп кетесің да. Жеме жем келгенде сен сол әйелдің сол арамдығымен соның несімен келісесің міндетті түрде. Сен қалай да келістіреді да. Қазір мысалы орамалға тыйым салу, ана арсыз ұяттықтың бәрі осы етек басты өтірік біздің мына отырған парламенттегі депутаттарымыз, министрлеріміз барлығына осындай перілер кіріп алғанда мойындар. Бас киімі жоқ қой. Бас киім жоқ. Енді бір ақ жаулықты жоқ онда. Енді оны қалай мен бұл білімде де дәлелденген. Кейптон қаласында 2004 жылы мына Нигерияда 2000 жылында олар біз адам заттың құпиясын таптық, мафлок дейді. Бізде мафлок деген яғни ол неден пайда болған шайтаннан пайда болған жын дейді қазақта. Албастылық та сол мафлок дейді, ол құрт сияқты, сол ана алты жерден өріске кіреді екен. Олар көбінесе мынау бизнесмен деген ел басқарушы, сосын философ, осындай ақпаратты сондайларда кіреді екен дейді. Соларды ол жын ғой енді. Соларға кіреді екен де, ал мына түрмеде отырған бұзықтар оларға кірмейді дейді. Олар басқа деңгейде. Деңгейде. Өйткені олар сөйтіп, соларда сонда әйел арқылы басқарылады. Міне, Әбілестің әйел арқылы, мына мойын арқылы басқарам деп, маған да соны ескертіп, қазір мен сол, қазір өз отбасыма да жоламай, өзім балдарыма да қазір екілден бармай жүргенім бәрі, бұл не? Бұның бәрі біздің өзіміздің тегімізде қалайда мына ойшылдықты санды жоғалтпау үшін қылған амалдар. Шәкәрім атамызды айттым ғой, мен үйден қашты дейді бала шағандан. Мен қашқан, мен ой іздеп кеттім деген. Ой іздеген ол сан іздеп кетті.
Біз сол әрбір ойды санмен жүрегімізге бекітіп отыру керек. Ондай жағдайда сен таза тамақ ішуің керек. Ондай жағдайда сен таза жерде өмір сүруің керек. Болмаса, сен бана иіспенен, жаман нәрсемен ол саған кіріп алады да, ана сандарды кіргізбейді. Яғни ол сан жанға сон Құранда ашықтан ескерткен, сендердің жандарыңда құпия білім бар ма дейді. Жанға берілетін құпия білім. Мына иман келтірдім дегеннің өзі сол саналықта Алланың ойын алу ғой. Жаңағыда енді қазіргі көрің бе, осыдан кейін мен жеті теңіз сия болып, ағаштар қалам болса да, сонда да Алланың сөзі таусылмайды деген сөзі Құрандағы ашық аят тұр ғой енді. Соны енді қазір бүкіл масқаршылар біліп жүр, дейді, Алла енді дейді, уақи бермейді, сөйлеспейді дейді. Алла адамзатпен сөйлеспейді дейді. Құранда айтып тұр ғой, Алланың сөзі таусылмайды дейді. Алла енді дейді, Мұхаммед пайғамбарынан кейін мылқау болып қалды дейді. Болды. Алла тоқтады, айлы Алла ешкімге сөйлеспейді дейді. Егер де Алла сөйлеспейді, үні болмайтын болса, табиғат, құстар, осылардың бәрі Алланың нұрымен сөйлесіп тұр. Сол нұр ғой. Біз нұрын қалай аламыз? Бізде ісімізде ой пайда болады. Пайғамбар болмайды деген. Пайғамбар болды. Мінекей осын, мына осындай жағдайда тағы осы келді, мына санмен ойланбағандан пайда болып тұр да. Пайғамбарлық деген өз сандық өлшемі бар. Елшілік дегеннің өзінің сандық өлшемі бар. Әр сөзінің өзі бар. Соны 62-ші сүре 4-ші аятта тұр да. Ондай пайғамбарлық қасиет ерекше адамдарға беріледі деген. Яғни пайғамбарлық болмайды, пайғамбарлық қасиет жоғалмайды. Егер де ол үшін қасиет болады ғой. Енді қасиет жоғалса онда адамзат та жоғалады. Енді Мұхаммед пайғамбарымыз ол қазаққа келген жоқ. Ол орысқа басқа келмеді. Мұхаммед пайғамбарымыз тек арабқа келді ғой. Осыны ойланып көрші. Мұхаммед пайғамбар тек қана арабқа ғана келген. Құранда солай айтқан. Ескерткен, сен арабтарға ғана келдің деген, Құранды түсіру үшін, араб тілінде ғана түсірді, басқа тілде келмейсің ғой. Яғни, ол неге арабтың ділін, сөзін осындай, сондай дәрежеге көтерді Мұхаммед пайғамбарының деңгейге. Сол деңгейге мына Құранның деңгейінде тұрақты орта топ боп тұр мінекей. Демек, ол, ал енді қазақтың өзінің тілінің пайғамбары бар ғой. Пайғамбар деген тілмен байланысты ғой. Пайғамбар деген тілмен байланысты. Ал мына елшілік деген ол сөзбен байланысты. Осы Құран ажырата алмайды да міне. Пайғамбар деген ол тілмен белгілі бір. Егерде Мұхаммед пайғамбарымыз қазақ халқына келсе, ол қазақ тілінде ғана сөйлеу керек еді. Мұхаммед пайғамбарым араб тілінен басқа білмегеннің өзінде де осында белгілі тұр. Мұхаммед ешқандай тілде сөйлемеген, тек араб тілінде ешқандай жазу жазбаған, таңба ұстамаған. Мұхаммед пайғамбарымыз сол арабтың мына ділін көркейтуге, осы Құранмен сәйкестендіруге, мен деген бір сөзге Құранға 3-4 ұғымды сыйғызсын деген. Әлемдегі барлық сөз атауларды Құрандағы бірақ сөзге сыйғызған да. Осындай сөйтіп Құранды бекіткен мінекей. Яғни пайғамбарлық сонменен аяқталды. Яғни енді араб сияқты басқа ұлт шықпайды. Болды. Енді өгізде араб ұлты ол өзің жазу өнері, басқа өнері болсын толық қалыптаспаған етті, діл әлсіз еді. Соның ділін көтерді, бекітті, пайғамбар келді, араб ұлты болып қалыптасты, болды. Енді әлімде егерде басқа енді тағы пайғамбар келетін болса, тағы бір ұлт пайда болу керек еді. Бірақ болмайды пайғамбар. Енді болмайды, ұлт болмайды. Кенше ұлттар қысқарады. Ал қазақ ұлты арабтан бұрын бекігенді. Біз анау сақтардың заманынан бері қазақ боп ұлт боп бекігеміз ғой. Тіліміз бар, сөзіміз бар, бізде таңбамыз да бар, жазбамыз да бар, бәрі де бар. Бізде пайғамбарымыз болған, біз еккен болды. Біздің өзіміздің пайғамбарымыз бар да. Бірақ енді Мұхаммед пайғамбар Алладан басқа тәңір жоқ, Мұхаммед оның елші деп барлық қуаттың егесі Алла. Соның елшілік сол қуаттарды сол біздерге сол арта жалғаушы Мұхаммед пайғамбарымыз елшілігі. Ол елшілік әлемге. Бұл жерде енді араб деген ұлт туралы ұғым жоғалып кетеді. Мұхаммед пайғамбарымыз енді оның елшілігі Мұхаммед деп атаған біз енді арабтар олар Мұхаммед пайғамбар деп атайды. Пайғамбар деп атайды. Өйткені олар үшін пайғамбар. Біздер үшін пайғамбар емес. Бізден үшін олардан да жоғары, біздер үшін Мұхаммед, Ахмет, елші. Сондықтан біз саллаллаху алейхи ва саллям деп біз айтпаймыз. Біз үшін елші. Көрдіңіз бе? Осы ұғымды
Мына санды егер де осыны сан менен түсінетін болса, түсінеді де, қазір бірақ осыны көп нелер түсіне алмайды. Кірмейді. Өйткені енді қалай елші болып пайғамбар болып келген жоқ, қалай елші болады? Пайғамбар әрі елші болып келді. Пайғамбар әлі елші болды. Оны 5-ші сүре 67-ші аятта соны ашқан ашқан 68-ші аяттың аштан ескеріп бердім. Ей Мұхаммед пайғамбар, сен оларға айт. Егер сендер Тәуратты, Інжілді бұрынғы елшілерге түсілгендерді білмесеңдер пайғамбарлар, онда түк емесіңдер деген. Яғни елші деген ол адам атадан бастап қиямет қайымға дейін жалғасатын соны осы дені Алла Тағаладан берілген уақиын, аянын бәрін жеткізуші үкімдерін елші деген. Ол елшілік тоқтамайды. Ол Мұхаммед пайғамбарымыз қазір Алла Тағала жаңа Мұхаммед пайғамбарымыз аян беріп жатыр, сөйлеп жатыр. Ол қайтыс болғаннан кейін талайына да ақыл айтып жатыр. Мысалы, мен де кездесті, сөйлестім пайғамбарымызбен. Олардың бәрі өтірік емес қой. Егер де Мұхаммед пайғамбарымыз егер де өзін Құранды кітабын түсіндірмейсін болса, халыққа осындай болса, онда Құран тоқтайды ғой. Қаны Құранды сақтау үшін Мұхаммед пайғамбарымыз аян болып кіреді, түзетеді. Сандар осы енді сандық тұрғыда осының ең осының бәрін жүйелеп жүріп, Құранның үніменен, Құранның барлық осы бұрынғы пайғамбарымыз сүннеттерімен, яғни пайғамбарымыз сүннет деген тек қана ол арабтарға түсірген емес қой. Пайғамбарымыз сүннет деген сол Құранды ашып кеткен. Бұрынғы елшілерге, пайғамбарларға түсіргендерін бәрін жалғастырғанда соны бекіткен қой. Бірақ енді соны бекіткенде ол енді олардың арабқа белгілі соның бір керегін ғана алды да өздерін. Араб халқына сай, құмдық жерде өмір сүреді, өздері біз керегін ғана алды. Ал енді қазаққа тән өзіміздің біз қысымыз бар, жазымыз бар, киім кию үлгісіміз бөлек, біздің тамақтану тәсіліміз бөлек, әртүрлі біз етті жейміз, сүйте-сүйте бір жағымыз Қытай, бір жағымыз орыс, біз солардан алуымыз керек, біз үнемі өзгеріп отырамыз ғой. Үнеміз біз өзгеріп, заман сайын жетіліп отырамыз. Араб деген орта топ. Сондықтан бізге енді ол қазір тек пайғамбарымыздың арабтарға оқыған сүннеті ол жеткіліксіз. Тек қана арабтарға айтылған. Бізге қазақтың сол енді Мұхаммед пайғамбарымыздың сол әулен билердің шапағатымен осы әрбір заманға келген әулер арқылы қалған жетілдіріп отқан сүннеті керек. Соның бәрін жоқ, енді ол Мұхаммед пайғамбар тек арабтағы ғана оқыған, сонан ол дұрыс емес дейтін болса, ол ақмақтық. Өйткені Құранда тұр ғой. Ля иляха илля Мұхаммад расулла біз айтамыз. Яғни Алладан басқа тәңірі жоқ, оның Мұхаммед елшісі деп тұрмыз ғой. Ол Алланың сөзін жеткізуші деп тұрмыз ғой. Құранда айтқан Мұхаммед сен уақи берушісің деген. Бұрын Жәбірейіл періште болатын болса, сол Жәбірейіл періштенің енді ол өзінің ісін атқарып болды Құраннан кейін, онан кейін енді уақи беруші Мұхаммед пайғамбарымыз Құранды алды, түсірді, сүннеттерді меңгерді, енді ақырет көргеннен кейін енді жәннаттан енді Мұхаммед пайғамбарымыз арқылы береді барлығын. Әулиямен сөйлейді. Бар әлемдегі осы даналардың бәрі сөйлейді, Менделеев, Ломоносов олар да сөйлейді, өзін білім береді, бірақ олардың бәрі ислам арқылы Мұхаммед пайғамбарымыз арқылы ғана сөйленеді. Міне. Ол не қылады? Ол Құран арқылы ғана сөйленеді. Құран арқылы ғана сөйленеді. Ол сан арқылы ғана сөйленеді. Сан сөйлеп тұр қазір. Міне, Құрандағы сандар қазір әңгіме айтып тұр. Барлық жерде Құран бар. Сондықтан менің деген үмбеттерім деген кез келген жер шарының кез келген жерін намаз оқиды деген да. Намаз оқиды деген. Сон енді намаз оқиды дегенде біз тек қана сәждені айтамыз да. Намаз оқиды деп тұр ғой. Сәжде жасайды деп тұрған жоқ. Намаз оқиды деп тұр. Намаз сәжде мынау көрдің ғой, намаз оқу деген не? Біз мына мешіттегі сәждемізді айтамыз да. Жоқ. Ол намаз оқуға біздің білімімізде кіреді. Ол намазымыз. Балдарың мектепке барып, ол балдарың сол намазы мінекей. Көрдің бе? Оқудың намаз ғой. Біздің осы ғылымды меңгеріп, техника бәрін меңгеріп, біздің оқуымыздың бәрі сол намазымыз ғой адамдық. Адамдық намаз оқитын. Сонымен бірге енді намаз орындау керек. Ол не қандай орындау? Ол біздің ізгілікті адамдық осы өмірге сай өмір сүруіміз мінекей.